сұрақ қойып отырсыз, анау уахаптарға байланысты. Және де екінші сұрағыңыз ол Әуезов көшесіндегі діни бірлестік туралы. Діни бірлестікке жұмыстары дейді. Сол енді рұқсат етсеңіз осы екі сұрақыңызға жауап берейін. Біріншіден енді жаңа ғана айтып кеттім. Біздің Қазақстан мұсылман діни басқармасы өз тұғырнамасын қабылдады. Ханафи мазхабында ұстанып отқанымызды біледі. Енді мешіттердің имамдары бұл мәселе бойынша жұмысты жандандырып жақсы істеп отыр. Ал енді бұл мәселе тек қана имам мен мемлекеттің мәселесі емес. Бұл бүткіл қоғамның мәселесі. Бұл енді өзіміз қазір азаматтық қоғам құрып отырмыз. Осы азаматтық қоғамда өзіміз жаңа өзіңіз айтыңыз, қауіпсіздік мемлекетте өмір сүруіміз келеді. Және де өзіміз бір бағытта, дұрыс бағытта ұстанған дін жағынан ұстансақ болады деген. Оған қалдай шара қолданасыздар, өйткені ол білгеннен кейін көргеннен кейін сізге хабарлап отыр. Дұрыс. Енді осыған бұл мәселе жаңа енді ойымды бітірейін. Жаңа әр мешіттің жамағаты бар. Әр мешіттің жамағаты бар. Ол мешіттің жамағаттары осы жаңағы вахаптарға қарсы өздері уағыз насихаттарын айтады, үгіт насихаттарын жүргізеді. Сол енді тек қана сөз түрде шектелмесін. Іс-әрекет болсын. Оларға мысалы ешкім тыйым салып отқан жоқ. Біздің Қазақстан азаматтарына миссионер болуға. Біздің ханафи дінді тарату үшін. Жандандыруға дейсіз. Сондықтан олар барлығы бізге келіп, миссионер ретінде тіркелініп, енді сәйкес келсе, миссионер ретінде тіркеліп, сол өздерінің мешіттерінде, өздерінің аумағында сондай жұмыс істей алады. Ол біріншіден. Ал енді мемлекет жағынан біздің әкімнің тапсырмасы бар. Осы жат ағымдарға қарсы іс-қимыл бойынша жоспар қабылданған болатын. Сол жоспарға сәйкес бізде ақпараттық насихат топтар құрылған болатын. Сол ақпараттық насихат топтар базарларда және де трудовой коллектив дейді, сол жақтарда қызмет істеп жатыр. Және де жастар арасында, жоғары оқу бөлімдерінде, мемлекеттерде біз барып түсіндірме жұмыстарын өткіземіз. Ал енді орталық оқу бөлімдерінде алсақ, мектептерде ол бізде жаңағы дінтану пәні бар. Сол дінтану пәнінде сол мұғалімдері түсіндіріп беру керек. Біздің дін жағын мәселесі. Ал енді уахаптарға әрине ол дін емес. Ол ағым да емес, ол идеология. Ол идеология, ол мемлекетке қарсы идеология. Рахмет. Нұржан, как ваше управление работает с религиозными объединениями, в чем заключается основная задача на сегодняшний день? Основная задача нашего управления – это межконфессиональное согласие. Вы знаете, что город Алматы – это полиэтническое и поликонфессиональное государство. В городе Алматы зарегистрировано 17 конфессий, 169 религиозных объединений. И в этой связи наша основная задача, вот как раз такие вот были вопросы касательно Конституции. В Конституции есть основа – это стабильность и согласие. Это идея нашего лидера нации Нурсултана Абишевича Назарбаева, которую мы и реализуем. Когда есть у нас согласие, соответственно, будет стабильность в обществе. Люди знают, что они живут в мирном обществе. Это наша основная задача нашего управления. И как обеспечивается право на свободу вероисповедания? Свободу вероисповедания. Большое спасибо за вопрос. У нас имеется закон о религиозной деятельности и религиозных объединениях. Там описано, как можно реализовать свою свободу вероисповедания и вероубеждения. Там написаны процедуры, то есть регистрации религиозных объединений. Также каждый гражданин может зарегистрировать религиозное объединение, то есть учитывая требованиям закона, а также уже в зарегистрированных религиозных объединениях он может отправлять свои нужды, духовные нужды. Нужан, как контролируется работа этих самых религиозных объединений и миссионеров, которые могут появляться в разные времена? Ну, контролируется, это очень такое жесткое слово, скорее регулируется. Регулируется, да. Оно на основе закона, естественно, на основе законодательных актов. У нас имеется закон Республики Казахстан, который я выше перечислил, постановление правительства о государственных услугах и постановление акима города Алматы, которое регламентирует регламент предоставления данных государственных услуг. Рахмет, позвольте продолжать. Хабарласқан көрермен бар, кешір.
Рахмет. Жалпы мына діни басқарманың бекітілген кітаптар. Сұрақтарыңызға рахмет. Жаңа да мен айтып кеттім. Мемлекеттік услуга деп отырмыз. Ол жаңағы біздің қала бойынша 30-ға жоқ стационарлық бөлімдер бекітілген болатын. Сол тек қана осы стационарлық бекітілген бөлмелерде бізде діни мағынада, діни бағыттағы кітаптерді, әдебиеттерді және де ақпараттарды сатуға болады, таратуға да болады. Ал енді негізгі біздің діни бірлестің іштерінде де, өздерінің ғибадаттарында да осы кітаптерді таратуға болады. Басқа жерде, жаңағы сіз айтып отырсыз, мешіттің аумағында және де басқа жерлерде оны сатуға тыйым салынған. Бұндай фактілер болып жатса, участковлық инспекторлермен біздің акимат қызметкерлері барып ол кісілерді тексеретті, оған тиім салынады. Хабарласқан тағы көрермен бар. Кеш жарық. Саламатсыз ба, тыңдап отырмыз. Сіз байланыстасыз. Саламатсыз ба. Иә, айта беріңіз, сұрағыңыз қойыңыз. Мына бағдарлама керекті. Сол саламатсыздар ма? Естіп отырсыз ба? Естіп отырмын, қоя беріңіз сұрағыңыз. Бұл бағдарлама өте керекті. Жалпы халқымызға рухани азық беретін, рухани нәрі беретін. Ал енді ұйғыр куәгерлер мәселесін мен білгім келеді. Осы үлкен бір ағым десек те болады, сияқты. Әрі бұлардың қазір жүздеген ячейкасы бар. 10 мыңдаған қаракөз қандастарымызға кіріп кеткені бар. Өздері әртүрлі арба жолдарымен жүріп жатыр. Осы қаншалықты Алматы қаласы тосқауыл болып жатыр. Екіншіден, жаңа дінтану пәні мұғалім мәселесі айтып бердім. Мен де бір жақ педагог ретінде де. Иегова куәгерлер туралы айтып отырсыз. Дінтанудан сабақ беретін кісілердің діни сауат жоқ, олар қалай сабақ бере алады дінтанудан? Осыны екі сұрақты жауап бере алсаңыз. Рахмет. Жалпы Иегова куәгерлеріне қандай тосқауыл қойса болады дейді, өйткені сауатсыз, діни сауаты жоқ жастар болсын, көп қой. Аға, рахмет сұрағыңызға. Және осы алдында жаңа бір апайымыз сұрақ қойған болатын, Қалқаманда Әуезов көшесінде діни бірлестік бар деп, сол жақта әр ұлтты өкілдері барып жүр деген. Сол бізде жаңағы Иегова куәгерлердің діни бірлестігі. Енді тосқауыл қоятын деген сұрағымыз, енді бізде бұл діни бірлестік ресми түрде тіркелген. Оны біз ресми түрде экстремистік және террористік деп оны біз тапқан емеспіз. Сондықтан бұл діни бірлестік жұмысын істей береді. Ал енді сізді, мен түсініп отырмын сұрағыңызды. Жоқ, неге иә кіріп кетіп отыр деп отырмын, енді ол тіркеледі, бірақ ресми түрде тіркелгенмен сыртын басқа да жұмыстар жасауы мүмкін, мысалы білдіртпей, жаңа бақыламай, соны тосқауылға. Иә, түсініп отырмын. Енді ондай мәселе, енді бізде өзіңіз білесіздер, 12 жылға дейін олар бүткіл біздің пәтерлерімізге жүріп, үйлерімізге жүріп, өздерін насихаттарын жүргізетін, үгіт насихаттарын. Оған біз тыйым салдық. Тыйым салды. Қазір олар Алматы қаласы бойынша жүрмейді. Әр
көрші бойып, аралап, үй аралап, олар жүрмейді. Өздерін діни үйімдар бар, сояқа барып, өздерін діни шараларын өткізеді. Ал енді қазақ еліміздің, мемлекетіміздің тәуелсіздігінде 20 жылдан аса ғана өзінің тарихы бар. Ал енді осы мағынада біздің өзіміздің, өз қазағымыз өзінің дәстүрін, әдеп құрпын сақтап ұстанса, ешқандай біздің бауырларымыз, қарындастарымыз ешқандай осындай секталарға кетпейді. Хабарласқан тағы бір кезекті көрермен бар. Көрермен үшін қызық болып отыр ғой. Кеш жарық. Алло. Тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Сұрағыңыз бар ма? Менің сұрағым бар еді. Мен осы бір ай бұрын кіші қажылыққа бардым. Иә. Yeah. Сол жаққа бір компаниямен бардым. Бір 30 адам бардық. Ана өзінің діни рәсімдері бар өтетін. Сол рәсімдерін өткізуге біз барған 30 адамның үшеуіміз ғана қалдық та, қалған 27 адам басқа бір діни ағымдардан лекция тыңдауға кетті. Осы ешқандай жерден ешқандай контроль жоқ, тексеру жоқ. Барлығы кетті де, оншақты күн болдық. Соңғы күндері келіп, бізбен бірге самолетпен отырып қайтты. Сонда олар қандай құлшылық жасады, ешқандай контроль, ешқандай болған жоқ ешкім. Соны бір қолға алатын, бір жүйелейтін жағдай келе ме? Басқарманың тарапынан. Меккенің өзінде бақылау жоқты тұрғарға кеткен. Рахмет сұрақтарымызға. Әрине, енді 5 парыздың біреуі ол қажылық. Өздеріңіз білесіздер, біздің жаңағы ислам дініне байланысты. Ал енді ол ислам дінін, айтып отырмын ғой, ислам бағытында біз діни бірлестік тіркеп отырмыз. Ол Қазақстан мұсылман діни басқармасы. Әрине, қажылық мәселесі, олар өздері жеке бұл мәселені шешеді. Қанша квота, өздерінің квоталары бар беретін біздің мемлекетке, Қазақстан мемлекетіне. Енді сол квота бойынша біздің азаматтар қажылық жасайды. Және де умраға барып келеді. Ол енді кіші қажылық деп отқанын ғой. Сол бізде тіркелген туристік фирмалар бар. Сояққа апарып әкелетін біздің азаматтарды. Әрине де бұл сұрақ бойынша қазір мемлекет тарапынан зерттеу жүргізіп отыр. Және де нақты шаралар қолдану үшін бір қатар осындай зерттеу өткізіп, және де заңға өзгерістер енгізу керек. Өйткені жаңағы әрине оны бақылауға алу керек. Әрине де біздің азаматтармен бірге сол жаңа Мекка Мединаға барып ғибадат жасау үшін біздің білікті теолог мамандар болу керек. Сол топта, сол топта болу керек. Сол топ барып тек қана ғибадат жасау керек, зират жасау керек. Және де жаңа айтып отыр ғой, қажылық мәселесі. Сол қажылықты өтеу керек. Ал енді басқа жаққа кетіп, басқа іспен айналысу, ол әрине де негізі енді ол дұрыс емес нәрсе ғой. Мысалы, соны бақылайтындай, мысалы, сіздер өз тараптарыңыздан ұсыныс жасадыңыздар ма мемлекетке, мысалға? Мемлекетке осы мәселе бойынша ұсыныс жасап жатырмыз, және де заңға енгізу мәселелері қарастырылып жатыр. Хабарласқан тағы көрермен бар. Кеш жарық. Ассалаумағалейкум, нұржан аға. Тыңдап отырмыз. Менде бір сұрақ болушы еді. Қазіргі уақытта бәріміз белгілі, енді жастар өз діни біліміне аз болғандықтан өздеріне заңға қайшы және өздеріне қайшы келетін дінге бағынып кетіп жатыр. Соғандықтан мен сұрайын деп едім, нұржан аға, қазіргі уақытта сіздерде парламенттің деңгейіндегі неге заңға өзгеріс жасамасқа, яғни дін тануын неге орта білімге қоспасқа деп ойындаймын. Өйткені қазіргі уақытта мысалы көптеген жас балалар дінге бағынады, мысалы ол да дұрыс әрине, бірақ көбісі діннің білмеуі, яғни діннің бүкіл тарихын білмеуіне байланысты басқа жаққа бас болып кетеді. Соны білейін дегеннен, сонымен қоса жаңағы сіздер айтып жатырсыздар, сіздерде көптеген жаңағы осы дінге сәйкес теолог мамандары бар. Солар неге осы орта білімге қоспасқа сабақ беріп, мысалы жастарға арнайы? Өйткені бізде мысалы конституцияға сәйкес әр адам өзіне заң құқылы таңдауға, қандай білім, қандай дінге сәйкес болуына. Бірақ ең бастысы конституцияға қайшы келмейтіндей. Осы жайлы не айтсаңыз болады, нұржан аға?